Алматыдағы Қонаев тұтыну кооперативінің тұрғындары бірнеше жыл бұрын алған заңды жер терімінің қызыл сызық бойына өтіп кеткеніне наразы. Айтуларынша, қоныстанар алдында тек жауапты мамандардан ғана емес, әуежайдан да арнайы рұқсат алып баспана салған. Тақырыпты әріптесім Бауыржан Жақсымбет жалғастырады. Бұл аймақта жер телімі 2018 жылдан бері тұрғындарға сатыла бастаған екен. Жер алып үй салған Бұқара жаңа бас жоспар бойынша өздерінің қызыл аймақта екен мамырда бірақ білген. Көпқабатты үйдің құрылысы дәл осы көшенің жағасына дейін жетеді екен. Сәйкесінше маңайдағы үйлердің барлығы сүрілмек дейді. Жолдың қарама қарсы бетінен көпқабат тұрғын үй салып жатқан компания 55 ғимарат тұрғызбақ. Алақандай жерге жоспардағы үйді сыйдырғанымен тура жолға бірақ жетеді. Арадағы жол кішкентай болғандықтан сәйкесінше оларға ешкім үндемейді. Бірақ біздің үйді заңсыз деп сүруді көздеп отыр. Мұнда қазір 160 жер учаскесі бар дейді тұрғындар. Олардың басым бөлігінде халық баспаналарын аяқтап қоныстанып алған. Инфрақұрылым желілерінің барлығын тартып біткенде әкімдіктің шығарған бұл бас жоспары ақылға қонымсыз деп отыр. Себебі үйді сатып алар кезде көпшілігі тіпті әуежайдан да рұқсат алған екен. Біз үйді сатып алған кезде G1 санатында болатын. Яғни мұнда 3 қабаттан артық салуға болмайды. Біз әуежайға жақын орналасқандықтан ол жерден де рұқсат алдық. Бірақ біздің жанымыздан G5 санатындағы 9 қабатты үй салынуда. Егер бұған қарамай рұқсат берілетін болса, онда бізге не үшін талап қояды? Тұрғындар жаңа бас жоспар енгізілгеннен кейін кейбіріне сәулет жоспарлау тапсырмасының да берілмей жатқанын айтады. Заң шеңберінде жер алып үй салдық дегендер сүруге түбегейлі қарсы. Ал мамандар қызыл сызықтың бар екенін растады, бірақ толыққанды кірмейді дейді. Ол жер учаскелеріндегі қызыл сызықтар нақты жоспарлау жобасы кезінде фактически көшелердің орындарына келтіріледі. Ал снос жаңағы сүрілу бойынша ақпараттар біздің басқармамызда қазір таңда жоқ. Қазіргі уақытта нақты жоспарлау жобасы жүзеге асып жатыр екен. Жыл соңына дейін немесе келер жылдың ортасына дейін толыққанды аяқтап бітуді көздеп отырмыз дейді мамандар. Ал маңдай терімен тұрғызған баспаналарынан айырылғысы келмейтін жұрт бұл мәселе ертерек шешімін тапса деп тілейді. Бауыржан Жақсымбет, Сергей Шуйский, Информбюро.